Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәулен қызы. Республика бойынша сот 600-ден астам адамды атана құқығынан айырды, және 340 атанаға шектеу қойды. Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің басқарма бастығы Әсет Оспановтың ұсынған мәліметі көңіл көншітпейді. Полиция қиын жағдайға тап болған 2000-нан астам отбасын анықтап, құзырлы мемлекеттік органдарға жіберді. Балаларды тәрбиелеу міндетін орындамайтын 6000-нан астам ата-ана профилактикалық есепке қойылды. Қазақстанда бала қауіпсіздігіне қатысты қабылданып жатқан шаралар толық нәтиже бермей отыр. Өкінішке орай бала зорлау, балаларды ұрып-соғу, үлкендер тарапынан қоқан-лоқы көрсету фактілері жиілеп кетті. Ал ата-ананың бақылауынсыз қалған балалар қылмыс әлемінде жүр. Жеткіншектер арасында ішімдік ішу, темекі шегу, тіпті есірткі тарату қылмысына дейін бой алдырғандары жоқ емес. Ата-ананың жіті бақылауынан шығып кеткен балалар ойына келгенін жасап жатыр. Дізе берсек, бала қауіпсіздігі қоғамдағы басты мәселе. Ішкі істер министрлігінің алқа мәжілісінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бала қауіпсіздігіне қатысты шара қабылдауды тапсырғанды. Парламентке келіп түскен әйелдердің құқығы мен бала қауіпсіздігіне арналған заң жоғарыда аталған проблемаларды шешуге себін тигізсе игі. Әзірге полицияның ұсынып отырған мәліметі көңіл қоншытпайды. 1400 жасөспірім арасында қоғамға қауіп төндіретін әрекеттер жасаған топтардың жетекшілері анықталды. 40 бопсалау фактісі тіркелген, ал баласын қараусыз қалдырған 600-ден астам адам ата-ана құқығынан айырылып отыр. На сегодняшний день выявлено более 2000 семей, находящихся в трудной жизненной ситуации. Қиын жағдайға тап болған 2000-нан астам отбасын анықтап, мәліметтер құзырлы мемлекеттік органдарға жіберілді. Балаларды тәрбиелеу міндетін орындамайтын 6000-нан астам ата-ана профилактикалық есепке қойылды. Балалардың құқығын қорғау комиссиясы 1800 материалды қарады. Сот 600-ден астам адамды ата-ана құқығынан айырды, және 340 ата-анаға шектеу қойды. Сонымен қатар балаларды тәрбиелеу міндеттерін орындамағаны үшін 12000-нан астам ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қазақстанда балаларды зорлық-зомбылықтан, буллинг пен кибербуллингтен қорғау және көмек көрсетудің арнайы әдістемесі бекітілді, дейді басқарма басшысы. Енді өгей ата-анамен тұратын балалар ерекше бақылауға алынбақ. Бүгінде балалар үшін ғаламтор бетіндегі барлық мәлімет қолжетімді. Қылмысқа жетелейтін әрекеттерді интернеттен көріп жасайды. Бақылаусыз қалған жеткіншектер тіпті пәтер жалдап, ішімдік ішіп, жыныстық қарым-қатынасқа да түседі, дейді полиция өкілі. Из общего количества преступлений против половой неприкосновенности несовершеннолетних кәмелет жасқа толмағандар арасында орын алған жыныстық қарым-қатынастың 30% өз еркімен болған. Интернеттік жүйе бақылауға алынды. Ондағы мәліметтер балаларды қылмыс жасауға итермелейді. Тек өткен жылы 20 мың интернет ресурстың әрекеті анықталып, 3,5 мыңы порнографиялық сайт болып шықты. Жасөспірімдер пәтер жалдап, ішімдік ішеді. Ал өткен жексенбі күні ғана Астанада белгісіз ер адамның кәмелетке толмаған балаларды ұрып соққан видеосы тарады. Бұл елорданың тұрғын үй кешендерінің бірінде болған оқиға. Оқу ағарту министрлігінің балалардың құқықтарын қорғау комитетінің хабарлауынша, келеңсіз оқиға 4 ақпанда сағат 14:57-де орын алған. Белгісіз адам пәтерден шығып балаларға зиян келтіре бастаған. Видеодан көріп тұрғандарыңызда ер адам балаларды ұрып қылқындырып жатыр. Осы жағдайды білген кәмелетке толмағандардың бірінің әкесі дереу жедел жәрдем шақырған. Балалармен бірге ата-аналар қалалық балалар ауруханасына жеткізіліп, үйлеріне кешке қарай ғана қайтқан. Полиция мен 30 жастағы тұрғын анықталып ұсталды. Бұзақылық фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр, деп хабарлайды Астана қаласының полиция департаментінің баспасөз қызметі. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстанда жылына 4,5 миллион тоннаға жуық коммуналдық қалдық жиналады. Олардың басым бөлігі бөлек жинаудың барлық жерде болмауына, қалдықтарды сұрыптау және қайта өңдеу жөніндегі қуаттардың жеткіліксіздігіне байланысты полигондарда көміледі. Экология министрі Ерлан Нысанбаевтың айтуынша, өткен жылы республика бойынша қатты тұрмыстық қалдық полигондарының саны 3016 бірлікті құраса, өкінішке орай оның тек 624-і ғана экологиялық және санитариялық нормаларға сәйкес. Ол жайында министр журналистермен өткен брифингте айтты. Қазақстандағы жасыл экономикаға көшу жөніндегі тұжырымдамаға сәйкес, тұрғындарды 2030 жылға дейін қалдықтарды шығару қызметімен 81%-дан 100%-ға дейін қамтамасыз етіп, қалдықтарды қайта өңдеуді қазіргі 24%-дан 40%-ға дейін жеткізуіміз керек, деп отыр бас эколог. Қазақстанда жылына 4,5 миллион тоннаға жуық коммуналдық қалдық жиналады. Олардың басым бөлігі
бөлек жинаудың барлық жерде болмауына, қалдықтарды сұраптау және қайта өңдеу жөніндегі қуаттардың жеткіліксіздігіне байланысты полигондарға көміледі. Сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиев базарларды модернизациялау мерзімдері бойынша қала әкімдіктерімен жиналыс өткізді. Министр қарапайым халық пен кәсіпкерлерге қолайлы жағдай жасау қажеттігін айтты. Сондай-ақ аймақ басшыларына қойылған міндеттер мен тапсырмалардың орындалуын қадағалауды тапсырды. Елдегі базарларды ретке келтіріп, модернизациялау 2015 жылы жоспарланған, алайда түрлі себептерге байланысты кейінге шегеріліп отырды. Халық қалаулыларының айтуынша базарлардың бірең сараңын ғана жаңарту басталған. Енді тиісті министрлік мәселені түбегейлі бір жақты қылуы тиіс. Мы ставили себе задачу 15. Біз 2015 жылы 2020 жылға дейін модернизациялау міндетін қойдық. Кейін мерзімі 2023 жылдың қаңтарына дейін ұзартылды. Оны тағы да ұзартқалы отырсыздар. Сіздер өздеріңізбен қоса мәжілістің де абыройына нұқсан келтіресіздер. Енді бұл мәселені қалай шешпекшісіздер? Министр Шаққалиев мәселенің тамыры тереңде жатыр дейді. Хочу сказать, что моя репутация не для хозяев рынка. На самом деле. Менің абыройым базар иелері үшін емес. Өткен жазда олар маған ақпараттық шабуыл жасаған еді. Өткені есеп берген кезде оларға қатаң шаралар қабылдайтынымызды жеткіздік. Сол кезде 18 аймақтар аладық. Жалпы алғанда 25-30 мың шағын және орта бизнес өкілдері ол жерде кәсібін дөңгелетіп отыр. Оларды табыс көзінен айырылмаймыз. 470 әмбебап базар бар. Олардың 121-і ғана модернизацияланған. Министрліктің дерегінше елде 722 сауда нарығы тіркелген, бірақ барлығы бірдей стационарлық және қала құрылысы санитарлық өрт нормалардың стандарттарына сәйкес келмейді. Осыдан бірнеше жыл бұрын барлық базарларда сауда үйіне айналдырып, жайма базарларды жою туралы мәселе көтерілген еді. Енді жаңғырту мерзімі кейінге шегерілмейді, деді сауда және интеграция министрлігі. Соңғы сөз тұрғы осы 2023 жылы бірінші қаңтарға дейін болып, енді қайтадан бірге мәжілістің қаулысына келіп осы сауда министрлігінің сөзімен қайтадан сұрау туралы мәселе қойылды. Иә, ол жерде біз өте қызып талқылау жүргіздік. Сол қозы туралы тағы да соңғы мүмкіндік бердік мемлекет органдарға осы сауда орындарының қайтадан жаңғырту бойынша. Соның жұмысының атқару мәселесі бойынша бүгін осы министрдің қатысуымен осы жұмысты өткізіп жатырмыз. Осы көктемде өтетін мәжілістің кеңейтілген отырысында бұл мәселе талқыланбақшы. Осылайша елдегі барлық базарлар ретке келіп, кәсіпкерлердің жұмысы жеңілдетілмек. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТТК42 телеарнасы. Биыл Атырау қаласының әкімдігі 132 пәтер сатып алған. Соның 38-нің кілті кезекте тұрған жандарға салтанатты түрде табысталды. Тақырыпты тұрғындардың қуанышымен бөліскен тілшіміз Нұрислам Ғұмар жалғастырады. Пәтер алуды көптен күткен тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Солардың бірі Насихат Тәжіғалиева. 10 жылдан бері үй жалдап жүрген ол бір рет кезектен түсіп қалып қайта тұрған екен. Осы мұны екінші рет тұрғанда осы үйді алып тұрмыз. Бәрібір айтайын дегенім шындық бар екен. Алла Тағала. Шындық бар, мұны үйді балам алып отыр. 10 жыл бойы үй жалдап тұрдық. 132 пәтер Нұрсая ықшамауданындағы тұрғын үй кешендерінде орналасқан. Пәтерлер 2-3 бөлмелі. Жауаптылардың айтуынша үйлерді сатып алған кезде мектеп пен бала бақшаның жақын орналасуына аса мән берілген екен. Бана шаршы метріне байланысты ай сайын төлем төлеп тұрады жалға алып сатып алу құқығынсыз берілген пәтерлер бұлар. Қазіргі уақытта біздер халықтың уәждерін тыңдап ұсыныс жібердік министрлікке. 5 жыл мәжілісте депутаттардың бір ауыз сөзімен 5 жыл тұрып адамдар ары қарай қалдық сомасымен жекешелендіре алады деп ұсыныс салды. Иә, ары қарай қаралып отыр ол мәселе. Айта кетейік, қалада үй алу үшін 21 мыңнан астам адам кезекте тұр. Жергілікті басшылар олардың өтінішін қанағаттандыру үшін тағы қаржы сұратпақ. Руслан Ғұмар, Айбек Қуандығұлы, ТТК42, Атыраудан. Енді Маңғыстаудағы ағайын облыс орталығына су жаңа соңғы үлгідегі автобуспен қатынайтын болады. Билет құны да қол жетімді. Бұл бастама көліктік қызмет көрсету сапасын жақсартуға, өңірдің экологиялық тұрақтылығын сақтауға, сұйытылған газды тұтыну жүктемесін азайтуға бағытталған. Жаңа автобустар 53 орынға арналған және ыстық мезгілде қолданатын салқындатқыш жүйесі, қауіпсіздік камералары, мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған аппарель, метан қозғалтқыш және GPS жүйесі арқылы барлық қажетті құралдар
құралдармен жабдықталған. Автобустарды отынмен қамтамасыз ету үшін технопарк аумағында орналасқан алғашқы метан газ станциясы жұмыс істейді. Сонымен қатар паркте маршруттарды бақылауға және автобустардың ішкі бейнежазбаларын көруге мүмкіндік беретін диспетчерлік бөлме бар. Жол жүру құны 300 теңге мен 2000 теңге аралығында болады. Әзірге билет арнайы кассадан сатылады. Жақын арада кәсіпкер электронды жол жүру билеттерін сатуды жоспарлап қойыпты. Бүгін біз игі істің қуанышты сәттің куәгері болып отырмыз. Бүгін Ақтау қаласынан Порт-Шевченко, Құрық, Шетпе, Бейнеуге қатынайтын аудан аралық автобуздардың маршрутын ашқалы тұрмыз. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың халықтың әл-ауқатын арттыру жөнінде және соның ішінде жүріп тұруына қолайлы жағдай жасау жөнінде берген тапсырмасының орындалуының бір көрінісі. Атырау қаласының әкімі Шәкір Кейкин Береке ықшам ауданының тұрғындарымен жүздесті. Кездесуде тұрғын үй қоғамдық көлік қатынасы, ойын алаңдарын салу және аумақтағы бірқатар өзекті мәселелер көтерілді. Атырау қаласы әкімінің Береке ықшам ауданы тұрғындарымен кездесуінде елді мекендегі қордаланған проблемалар қаузалды. Солардың бірі кәріз жүйесін салу. Береке ықшам ауданының частный секторында тұрамыз, осы контейнер ауылы 2004 жылдан бері бастап салынғаннан бері ол кезде жаңағы жерді көтермеу туралы біздерге көтерткізген жоқ, жерді көтерткізіп салған жоқ. Енді қазір жаңадан келген қоныстанып жатқан көршілеріміз жерді көтерді. Сондықтан ол кісілер жер біздер ойда қалдықта су құйылып тұр. Мен айтайын дегенім кәріз мәселесі, кәріз жүйесі туралы. Басқа мына теңдік ауылдарында жұлдызда планға ендірдіңіздер, иә, оны оқып отырық әлеуметтік желіден. Енді біздерде кәріз жүйесі салына ма осы контейнер ауылында? Қала әкімі бүгінгі күні жұлдыз ықшам ауданының орталық кәріз жүйесіне қосу жұмысымен арнайы мекеме айналысып жатқанын айтты. Ал егер жоспарға Береке ықшам ауданын енгізер болса, жұмыс ұзаққа созылуы мүмкін. Сондықтан бұл аймаққа өз алдына бөлек жобаны қарастыру керек деді. Бұл жұмыс жалпы барлық қаланың аумағында жүзеге асу керек, себебі қаланың оң жақ бетінде, сол жақ бетінде кәріз тазалау ғимаратының құрылысы аяқталып, ол іске қосылды. Оң жақ бетінде ол құрылыс осы ағымдағы жылы аяқталу керек. Шыңдаудың өзіне қазір тапсырма беріп отырық, мына осы сол банағы қайыр шақты округіндегі тез бітіру жөні мәселесі бойынша. Мынаны қазір қосса ол ұзарып кетеді. Тұрғындармен кездесуде әкімдіктің бөлімдері мен құқық қорғау органдарының өкілдері де қатысты. Жиында әкім көтерілген мәселелер заң аясында шешілетінін жеткізіп, тұрғындарды жеке мәселелері бойынша да қабылдады. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК42, Атыраудан. Батыс қазақстан облысының кәсіпкерлері Еуроодақ елдеріне тауар экспорттауда қиындықтарға тап болып жатыр. Жергілікті ағаш бұйымдарын өндірушілер Балтық елдеріне тауар жеткізуі тиіс болған. Кәсіпкерлердің айтуынша, Балтық елдерінің кеден органдары қазақстандық жүктерді өткізуден бас тартқан. Шектеудің себептерін түсіндірмеген. Аталмыш мәселе Батыс қазақстан облысының кәсіпкерлер палатасында көтерілді. Тақырыптарына тілшісі жалғастырады. Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасының отырысында жергілікті тауардың Балтық жағалауы елдеріне өтуіне қатысты мәселелер қаралды. Тауар өндірушілер кеден органдарының экспорт өнімдерін өткізбеу салдарынан шығынға ұшырап жатқандарын айтты. Әсіресе ағаштан жасалған бұйымдарды өндірушілер наразы. Жүктері тиелген көліктер шекарада бір айдан астам уақыт тоқтап тұр. Балтық елдерінің кеден органдары қазақстандық жүк көліктерін өткізбегеніне біраз болды. 23 желтоқсанда экспортқа тауар жөнелттік, бірақ әлде шекарада тұр. Нақты өткізбеп себебін біле алмадық. Алуан түрлі сылтауы бар. Жүк көліктерін кері елге қайтара алмаймыз. Керісінше бұл мәселені қалай шешеміз? Сол жағын ойлану керек. Кәсіпкерлер қазақстандық және кәсіподақ кеден органдары арасында өзара әрекеттестік жоқ деп мәлімдеді. Тауардың шекарада қалуы өндірушілерді қаржылық шығынға ұшыратып, кәсібінің құлдырамауына кепілдік бермейді. Оның үстіне кәсіпорын иелері уақытылы салық төлемдерін жасап, қажетті міндеттемелерді орындап отыр. При перемещении на территорию. Жүк тасымалы кезінде атап айтқанда Еуроодақ елдеріне мүше Латвия, Литва, Эстония, Польша мемлекеттерінде кедергілер пайда болды. Тиелген жүк машина
компаниялары шекарада. Бұл тарап Қазақстандық өндірушілерге қойылған шектеудің нақты себебін көрсетпейді. Жүргізушілердің қолында барлық міндетті құжаттар бар. Бұған дейін жергілікті өндірушілер кәсіподақ елдерінен шикізат жеткізуде қиындықтарға тап болған. Соған қарамастан, әлі күнге дейін жүк тасымалдау кезінде талап етілетін құжаттардың нақты тізімі жоқ. Таможенные службы от Прибалтийской республики, ну, то есть Евросоюза, не признают. Балтық елдерінің кеден органдары біздің декларация, сертификат сынды заңды құжаттарымызға назар аудармайды да. Оларда шикізат өнімдерін өндіру қызметі алаңдататын сыңайлы. Өткен жылға қарағанда ағаш бұйымдарын тасымалдау көрсеткіші артқан, сол себепті өнім дайындаудан бұрын негізгі шикізат көзі қайдан алынатыны маңызды болып отыр. 9 сәуірде Брюссельде қазақстандық тараптың қатысуымен Еуроодақ елдерімен кедендік ынтымақтастық мәселелері бойынша кеңес өтеді. Отырыстың қарауына аталған мәселені шығару ұсынылған. Оған дейін жергілікті компаниялардың өкілдеріне және кәсіпкерлер палатасына тиісті хаттар жолдануы тиіс. Айым Сүлейменова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының әділет департаменті азаматтарды жеке мәліметтерді бөлісуде қырағы болуға шақырады. Өйткені кез келген адамнан айласын асыруды әдетке айналдырған алаяқтар енді өздерін әділет департаментінің қызметкері ретінде таныстырып, оңай олжа табуға көшкен. Сала өкілдерінің айтуынша, департамент қызметкерлері өтемақы төлеу мақсатында қаражат аударымын жасауды өтінбейді. Еске салсақ, алаяқтар бұған дейін қауіпсіздік комитеті, банк қызметкерлері, байланыс операторының маманы ретінде хабарласқан болатын. Олардың құрбаны болмаудың жалғыз жолы жеке басты куәландыратын ақпаратпен бөліспеу. Банк карточкасының құпия сөзін айтпау немесе ұялы телефонға жолданған сілтемеге өтпеу. Құрметті Батыс Қазақстан облысының тұрғындары, қазіргі уақытта азаматтарға әділет департаментінің қызметкері ретінде танысып, өтемақы төлетеміз деген желеумен ақша аударуды ұсынатын жағдайлар бар. Мұндай жағдайда 51-35-45 және 51-50-77 телефондарына хабарласуыңызды сұраймыз. Себебі бұл алаяқтық фактісі болып табылады. Азаматтарға қырағы болуды, жеке құжаттарын мессенджерлер арқылы жібермеуді және алаяқтарын сақ болуды ескертеміз. Оралда балалар арасындағы қысқы балық аулау жарысы өтті. Шара Ақжайық балық инспекциясы мен жергілікті атқарушы органдардың қолдауымен ұйымдастырылған. Іс-шараның басты мақсаты балалардың табиғатқа деген жанашырлық көзқарасын қалыптастыру. Атамекен балалар жасөспірімдер туризм және экология орталығының ұйымдастыруымен Шаған өзенінде балалар арасында қысқы балық аулау акциясы өтті. Қатысушылардың көптеп жиналуына ауа райының жылы болуы да ықпал етсе керек. Жас балық аулаушылар орта мектептің оқушылары. Жарыстың ең кішкентай қатысушысы Риза Балақай. Ол небәрі 5 жаста. Бұл акцияға бүгінгі таңда қатысушылардың қазіргі таңда 15 қала мектебі және балабақша қызметкерлерінің тәрбиеленушілері қатысып отыр. Және тағы бір айта кететін жағдай, биылғы ерекшеліктер біздердің осы үйірме мүшелерін қолдап келетін ата-аналар да бірге осыған атсалысты. Яғни еріктілер деп айтуға болады. Балық аулау құралдары мен жемді алдын ала дайындап алып келген сайыскерлер тапсырманы орындауға зор қызығушылықпен қарады. Ерекше толқыныс қармаққа іліккен алғашқы балықты ұстау кезінде пайда болады. Да, я люблю рыбалку на свежем воздухе. 2-ші жыл қатарынан балық аулау жарысына қатысып жатырмын. Әсіресе қысқы уақытта аулау ұнайды. Айнала, ауа таза болады. Серпіліп демалып қаламын. Мұндай жарыстарға қатысу тәжірибені қалыптастырады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жай ғана жарыс емес, балықтардың су астындағы тіршілігін сақтап қалу мақсатындағы шара. Қатысушылар ойықтан балық аулап, оны қайтадан резервуарға жібереді. Кейін саңлауларға қамыс салып, тіршілік иелерінің су астында оттегі мен тыныстануын қамтамасыз етеді. Осылайша балалардың табиғатқа деген жанашырлық көзқарасы қалыптасады. Қысқы мезгілде басынан осы жылдың басынан бастап облыс өзендеріне 4000-дай астам ойықтар ойылды. Сонымен қатар табиғат құтқарушылар өздер аумақтарында аэрациялық іс-шараларын жүргізіп жатыр. Инспекция өкілдері былтыр осындай сипаттағы шаралардың нәтижесінде балық қырылуының алдын алғанын атап өтті. Айым Сүлейменова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының білім беру басқармасы мен спорт және туризм басқармасының қолдауымен Назарбаев зияткерлік мектебінде 7 және 8 сыныптар аралығында волейболдан жарыс өткізілді. Оқушылар арасында мұндай іс-шаралар жыл сайын ұйымдастырылып тұрады, дейді мамандар. Спорт денсаулық кепілі деген ұранмен салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында Назарбаев зияткерлік мектебінде 7-8 сыныптар арасында волейболдан мектепшілік жарыс өтті. Тартысты додаға 12 команда қатысты. Жарыста командалар жақсы ойын өрнегін көрсетуге тырысып, бақ сынасты. Спорттың бұл түрі өңірімізде кең тарағанын айта кетейік. Бұл таңда қазіргі жарысты біздер 12 командамен бастадық. Яғни айтқаны біздің Батыс Қазақстан облысымыздың түкпір-түкпірінен
он команда, және қала мектептерінен бір команда, сонымен қатар облыстық қалада орналасқан облыс мектептер арасында бір команда арасында өткізіп жатыр. Төрт команда мен төрт группамен өткізіп жатыр. Бұл жерде өтіп жатқан жарыс қазір Касалка ауданынан келген және 11-ші мектеп-лицейнің және Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары арасында болып жатыр. Волейбол жарысынан жүлделі орынды алған команда финалдық ойынға қатысып, алдағы уақытта өтетін республикалық турнирге іріктеледі. Волейболға қатысқаныма 2 жыл болды. Көптеген жетістіктерге жеттік, аудан чемпионы болдық. Аудан чемпионынан осындай жолдамаға келіп жатырмыз. Бұйырса, республикаға бару деген ойымыз да бар. Қазылар алқасымен тамашалауға келген жанкүйерлер тартысты ойынның куәсі болды. Кездесу нәтижесінде Ақсай қаласының нөмірі 4-ші мектеп оқушылары айқын басымдықпен 1-ші орынға ие болды. Жүлделі 2-ші орын Орал қаласының нөмірі 7-ші мектебінің командасына бұйырса, 3-ші орын Қазталов ауданы командасына тиесілі болды. Барлық қатысушыларға арнайы алғыс хаттар мен естелік кубоктар табыс етілді. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыпар, ТДК Ақыры телеарнасы. ТДК 42 телеарнасы «Еңбек адамы» айдарының ашылғанын хабарлайды. Осыған орай, егер сіз белгілі бір ұйымда 25 жылдан астам еңбек етсеңіз, немесе дәл сондай еңбек өтілі бар жанды танысаңыз, біздің арнамыздың редакциясына хабарласыңыз сұралады. Қадірменді телекөрермен, бүгінге кеткен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.